Сәлем, достар! Каспий Банкте арестте тұрған машиналарды арзан қалай аламыз, сол жайында айтатын боламын. Колесоға кіреміз, машинаны басамыз и легковойды басатын боламыз. Жоғары жақта фильтр шығады қазір. Міне, фильтрді басамыз. Міне, «Показать расширенный фильтрді басамыз. Төменгі жаққа түсеміз, «Текст объявление» деген бар. Соған әр облыстың өзінің коды болады, соны енгізсеңіздер болады. Енді бұл жерде мен Ақтөбе қаласының кодын енгізіп жатырмын. Қазір бұл кодты енгізгенде өте аз машиналар шығады, потому что бұл арестте тұрған машиналар. Енді басқа қалалардан өздеріңіздің кодтарыңызды енгізсеңіздер болады. Мен оны төменге немесе соңғы жаққа жазып кететін боламын. Енді қараңыздар, мына жерде приблизительно бір машинаны алып көрейік. Каспийдің өзінің беріп тұрған бағасы, міне, Тойота Камри дейді, 4 547 223 теңге дейді. Енді фотоларын қарап жіберейік бұл жерден. Енді төменгі жаққа түсетін болсақ, бұл нарықтағы бағасы приблизительно қанша сумма беріп тұр, соны айтатын болады. Міне, 6 617 239 теңге. Ал Каспийдің беріп тұрған бағасы 4 547 223 теңге. Міне, осылай выгодный вариантта машинаға иегері болуларыңызға тілектеспін. Сондықтан, достар, мен берген ақпарат пайдалы болатын, ақпарат пайдалы болса, каналға жазылып, лайк, комментарий қалдырамыз.